Жемқорлық мемлекеттің негізін кеміретін зұлымдық. Елдің ұлттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуде жоғары оқу орындарында жемқорлықпен күресу маңызды міндет саналады. Егер тек әкімшілік тыйым салулар мен күштік тәсілдермен шектелсек, ол нәтижелі бола алмайды. Жемқорлық іс-әрекеттер көрініс таба алмайтын жағдайлар жасау қажет. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің бірегей тәжірибесі жинақталған. Мұнда 5 жыл бойы жемқорлықтан тыс университет жобасы сәтті жүзеге асырылуда. Оның аясында сыбайлас жемқорлыққа қарсы механизм мен технологиялардың толық кешені енгізілген. Кез келген теріс іс-әрекеттің көрініс табуына төзбейтін орта қалыптасуда. Университетте жоғары этикалық талаптар мен мінез-құлық стандарттарын қамтыған оқытушы-профессорлық құрам мен қызметкерлердің ұжымдық мәдениет кодексі, студенттердің ар-намыс кодексі, сондай-ақ қазы оқытушысы туралы ереже мен студенті туралы ереже енгізілген. Кодекстер нормалардың сақталуы үшін қоғамдық бақылауды барлық факультеттерде құрылған этика жөніндегі комиссия қамтамасыз етеді. Е-кампус жобасы аясында барлық бизнес-процестердің сандық форматқа ауысуы жүзеге асырылды. Университеттік онлайн порталының арқасында бүгінде барлық оқу үдерістері барынша айқын және жария. Университет басшылығы студенттер және олардың ата-аналары сабаққа қатысу, баға қою, бос гранттарды және жатақханалардағы орындарды бөлу процедураларын көру мүмкіндіктеріне ие. Сонымен қатар қаржы-экономикалық, әлеуметтік және өндірістік шаруашылық бизнес-процестер автоматтандырылған. Қазіргі таңда олар бірыңғай ақпараттық сараптамалық жүйеге интеграцияланған. Мониторинг және жедел басқару онлайн режимде жағдаяттық басқару орталығымен жүзеге асырылады. Білім алушылардың жетістіктерін бағалаудың жаңа әдістері мен технологияларына көшудің арқасында оқытушылар мен студенттердің қарым-қатынасындағы жемқорлық факторы барынша азайтылған. Олар пәннің оқу әдістемелік кешенін жасақтаудан бастап, қорытынды білім және біліктілік бақылауына дейінгі барлық сатысында білімді бағалаудың объективті критерийлерін сатылап жүзеге асыруға мүмкіндік беретін біліктілік тәсіліне негізделген. Емтихандар жазбаша, тесттік немесе аралас формаларда өткізіледі. Емтихан жұмыстарын тексеру үдерісі аталмыш пәннен дәріс берген оқытушының қатысуынсыз. Жұмыстарды тәуелсіз комиссия шифрлағаннан кейін ғана жүргізіледі. Емтихандарды бақылау үшін академиялық ереже бұзу, соның ішінде студенттердің шпаргалка, түрлі электронды құралдарды қолдануы бойынша жедел шаралар қабылдауға мүмкіндік беретін бейнемониторинг технологиясы қолданылады. Бұның барлығы студенттердің білімін бағалаудағы субъективті факторды жоюға мүмкіндік береді. Кері байланыс каналдары университеттің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатын үнемі дамытып отыруға көмектеседі. Олар университет ректорының тікелей поштасы, анонимді түрдегі әлеуметтік сауалнама жүргізу және тәулік бойы қызмет ететін колл-центр арқылы құрылған. Әлемде теңдесі жоқ бірегей нысан, керемет студенттерге қызмет көрсету орталығының құрылуы университет студент өзара қарым-қатынасындағы бюрократиялық кедергілерді жоюға мүмкіндік берді. Мұнда бір терезе қағидасы бойынша студенттерге 500-ден астам әкімшілік, білім беру, медициналық, әлеуметтік тұрмыстық және кеңес беру қызметтері көрсетіледі. Студенттік ортада сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілікті қалыптастыру үшін қазуда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті дамытуға бағытталған азаматтық тәрбие беру бағдарламалары белсенді түрде жүзеге асырылуда. Әлеуметтік серіктестік негізіндегі басқару шешімдерін қабылдау үдерістеріне студенттерді тартуға ерекше мән беріледі. Студент тәрбие беру нысаны ретінде емес, ол барлық білім беру үдерісінің тең құқылы субъектісі ретінде қарастырылады. 100-ден астам студенттік ұйым басшылықпен бірге қазіргі таңда университет өмірінде болып жатқан процестерге, соның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты және академиялық адалдық қағидаттарын жүзеге асыруда жауапкершілікті бірге сезініп келеді. Тек адал шығармашылық еңбек, өзін өзі жетілдіруге деген табанды талпыныс қана оқу мен кәсіби еңбекте биік шыңдарды бағындырып, тұрақты әл-ауқат пен халықтың құрметіне бөленуге мүмкіндік беретініне әр студент сенім білдіруі тиіс.